еліміздегі қарулы күштердің оқ дәрілерін сақтау нысандары түгелдей жіті тексеріледі арнайы комиссия арыстағы жарыстың басқа жақты да қайталануына жол берілмеуін қатаң қадағалайды ол үшін алдымен техникалық білімі бар тәжірибесі мол онымен қоса өртке және диверсияға қарсы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері бойынша жоғары білікті әскери мамандар тартылады комиссия өкілдері әр өңірде бекітілген қорғаныс министрі нұрлан ермекбаев жұмыс барысында Оқтарлерді сақтау нысандарының қауіпсіздік деңгейін арттыруды төтенше жағдайлардың туындау ықтималдығына уақытылы баға беруді тапсырды